Орал қаласының алдағы жылға арналған бюджеті 22 миллиард теңгеден асты. Оның 16 миллиард 2 миллионы қаланың өз табысынан жиналған. Енді келер жылы қаржының басым бөлігі тұрғын үй құрылысы мен коммуналдық желілерді тартуға және инфрақұрылымды жасақтауға жұмсалмақ. Яғни Зашаған кентіндегі көпқабатты үйлер мен жас отбасыларға арналған 90 пәтерлік үй құрылысы толық аяқталады деген жоспар бар. Бірнеше көшеде басталған жол жөндеу жұмыстарын аяқтауға облыс бюджетінен 58, ал қала бюджетінен 85 миллион теңге бағытталмақ. Жалпы 10 жоба берілді, 10 жобаға 4,7 миллиард ақша бөлінді. Бұл жобалардың бәрі, жұмыстардың бәрі атқарылып, ақшалардың бәрі игерілді. Одан бөлек тағы да биыл бізде қаламызда 5 үйдің құрылысы басталды. Нұрлы жол бағдарламасы бойынша Қазақстан ипотекалық компания арқылы 5 үйдің құрылысы басталды. Ол келесі жылы күзде аяқталуы тиіс.